ассалаумағалейкум қазақ елі, мен қазақстан республикасының азаматы ибрагимұлы бағдат, тіркелмеген атажұрт партиясының мүшесі боламын. Мен мына қазіргі таңдағы шығыс қазақстан облысы күршім ауданы маралды ауылында болып жатқан бассыздықтарға байланысты билік басындағы азаматтар мен азаматшаларға өз талабымды жеткіземін. Мына күршім ауданы маралды ауылында болып жатқан бассыздықтар тоқтатылсын. Халықтың талабы орындалсын. Халықтың талабы оңды. Және де әр қашанда халықпен санасу керек. Халық айтса, қалып айтпайды деген бар. Ондағы қор болашақ келешекке керек. Бізде онсыз да барлық қазба байлықтарды өндіріп жатырмыз. Бірақ халыққа тиіп жатқан пайдасы шамалы. Халықпен санасу керек. Өз бетінше іс-әрекет жасағанды қою керек. Бұл белгілі бір билік басында азаматтардың жеке мүддесі үшін арналған қазба байлықтар емес. Бұл халыққа тиесілі қазба байлық. Сол үшін де халықпен бірге санасу керек. Ауыл халқының талаптары орындалуы тиіс. Бұның бәрі ашық түрде жүзеге асу керек. Және де ауылда болып жатқан, ауыл халқына болып жатқан шындықты айтып жатқан үшін жасалып жатқан қысымдар тоқтатылсын. Ауыл халқының, күршім ауданы маралды ауылының халқының талабы орындалсын. Біз бәрін бақылап отырмыз. Және де бұл талаптар орындалмаған жағдайда ескерткім келеді билік басындағыларға. Қолда бар ақпараттардың барлығымен әлемдік адам құқығы қорғау ұйымдарына, Біріккен ұлттар ұйымдарына бұның бәрі хабарланып жеткізілетіндігін ескерткім келеді.